Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Тақырыбымыз осы номер 6-шы дәрістің ақпараттық жүйелердің қауіпсіздік модельдері. Жоспарымыз ақпараттық қауіпсіздіктің тұжырымдамалық моделі, ақпараттық қауіпсіздіктің математикалық моделі, ақпараттық қауіпсіздіктің функционалдық моделі. Осы үш тақырып бойынша бүгінгі дәрісімізді жалғастырамыз. Яғни, ақпараттық қауіпсіздіктің тұжырымдамалық моделі дегеніміз. Тұжырымдамалық модель жалпы сұрақтарға жауап береді және ақпараттық қауіпсіздік моделінің схемалық түрде жалпы құрылымын көрсетеді. Оған басқа модельдермен ақпараттық қауіпсіздік тұжырымдамалары өзек ретінде салынған. Ақпараттық қауіпсіздіктің тұжырымдамалық моделін құру үшін сізде ақпараттық жүйенің қаншалықты қарапайым немесе күрделі болғанына қарамастан кем дегенде үш сұраққа жауап беру керек. Яғни, нені қорғау керек, кімнен қорғау керек және қалай қорғау керек. Келесі. Бұл кішігірім ақпараттық жүйелер үшін жеткілікті болу мүмкін міндетті минимум. Алайда, ықтимал салдарды ескере отырып, ақпараттық қауіпсіздіктің толық тұжырымдамалық моделін құрған дұрыс және оны анықтау қажет. Ол үшін ақпараттың көздері, ақпараттың басымдығы мен маңыздылығы, қауіп көздері, қауіптердің мақсаттары, қауіптер, қол жеткізу тәсілдері, қорғау бағыттары, қорғау құралдары, қорғау әдістері. Яғни, міне осы сияқты кішігірім моделі берілген, яғни келесі суретте осы модель сипаттамасы көрсетіледі. Алдарыңызда ақпараттық, яғни ақпараттың сипаттау модельдері, яғни оған негізгі бөліктері келтірілген. Мысалы айта кететін болсақ, қорғау тәсілдері десек, бұл жерде бізде ескеру, алдын ала қауіпті төндірмеу, сол сияқты мысалы ақпарат көздері дейтін болсақ, бұл жерде құжат, одан кейін электронды құжаттар, немесе электронды тасымалдаушылар. Осы сияқты әртүрлі бөліктерінде, жеке-жеке бөліктерінде әрбір бөлікке өзінің жауапты қызметі бар. Енді сіздерге өшіде сұралатын нәрсе, мен көрсетпеген жерлерге өз беттеріңізбен олардың мағынасын түсінікті қылып жазамыз. Яғни, қауіптің мақсаты деген жерде, мысалы, жазылмаған ғой, мысалы, қауіп дегенге жазылған, яғни бұл жерде құпиялық, бүтіндік және барлық мүмкін болатын жағдайға байланысты. Ал енді сіздерге осы схемада өздеріңіз, өз беттеріңізбен жазылмай қалған жерлерді өз беттеріңізді толтырасыздар, соны толтырып, дәптерлерге толтырып жазып қоясыздар. Ақпараттық қауіпсіздіктің тұжырымдамалық моделін құру әдетте бірнеше түрлі деңгейге бөлінеді. Көп жағдайда екі деңгей жеткілікті. Бүкіл ұйымды және корпоративтік ақпараттық жүйені қамтитын жоғарғы ұйымдастырушылық және басқарушылық, ал ақпараттық жүйенің жеке ішкі жүйелеріне және әртүрлі қызметтерге жататын төменгі немесе қызмет деп айтамыз. Жоғары деңгейдегі тұжырымдаманы немесе бағдарламаны ұйымның ақпараттық қауіпсіздігіне тікелей жауапты адам басқарады. Шағын ұйымдарда әдетте бұл ұйым басшының өзі, ал үлкендерде бұл міндетті IT бөлімінің бастығы немесе ақпараттық қауіпсіздіктің қамтамасыз ету бөлімінің бастығы. Егер мұндай бөлім және жеке құрылым бөлінген болса, осылай орындайды. Жоғары деңгейде бағдарлама шеңберінде қауіпсіздік бойынша стратегиялық шешімдер қабылданады. Бұл бағдарлама мынандай басты мақсаттарды қамтуы тиіс. Яғни стратегиялық жоспарлау, ақпаратты қауіпсіздік саласында саясатты әзірлеу және орындау, тәуекелдерді бағалау және тәуекелдерді басқару, ақпараттық қауіпсіздік саласындағы қызметті үйлестіру, ақпараттық қауіпсіздік саласындағы қызметті бақылау. Төменгі деңгейде бағдарламаның негізгі мақсаты мен немесе тұжырымдамасы ақпараттық ішкі жүйелерді, нақты қызметтерді немесе қызметтер топтарын сенімді және экономикалық негізделген қорғауды қамтамасыз ету болып табылады. Бұл деңгейде мұндай мәселелер бойынша шешімдер қабылданады. Қандай механизмдерді қорғау құралдары және
әдістері пайдалану керек. Техникалық құралдар сатып алынады және орнатылады. Күнделікті әкімшілік ету, жалпы ақпаратты қауіпсіздік жүйесінің мониторингі және әлсіздіктерді қадағалау. Сол сияқты олардың жай күйін орындалып, персоналды бастапқы оқыту жүргізіледі және тағы басқалары. Әдетте ақпаратты қауіпсіздіктерді қамтамасыз ету үшін жауапты бөлім басшылары, жүйелік әкімшілермен қызмет менеджерлері төменгі деңгейдегі бағдарламаға жауап береді. Бұл деңгейде ең маңызды әрекет бұл қызметтің өзі де оның көмегімен өңделетін ақпараттың да маңыздылығын бағалау. Ақпараттық қауіпсіздіктің математикалық және функционалды модельдері дегеніміз енді сол бөлігіне тоқталайық. Математикалық және функционалды модель бір-бірімен тікелей байланысты. Математикалық модель бұл заң бұзушылар мен жауаптардың реттілігімен ұсынылған логикалық алгоритмдер түріндегі сценарийлердің формальды сипаттамасы. Модель параметрлерінің есептелген сандық мәндері құқық бұзушылардың қорғаныш жүйесімен өзара әрекеттесу процестерін және іс-әрекеттің мүмкін нәтижелерін сипаттайтын функционалды тәуелділіктерді сипаттайды. Дәл осы модель көбінесе объектінің осалдығын, сандық бағалау, тәуекелдерді бағалау алгоритмін құру және қабылданған шаралардың тиімділігі үшін қолданылады. Осы модельдерді құру кезінде келесі маңызды жағдайларға сүйену керек. Ақпараттық жүйенің осы архитектурасы үшін ақпаратты қорғау жүйесінің оңтайдылығын бағалау және математикалық қатаң өлшемдерін таңдау. Қорғаныс жүйесіне қойылатын талаптарды ескеретін және осы өлшемдерге сәйкес ақпаратты қорғау құралдарын құруға мүмкіндік беретін ақпаратты қорғау құралдарының моделін құру мәселесі нақты математикалық тұжырымдау. Іс жүзінде қауіпсіздікке төнетін көптеген қауіптер жағдайында математикалық модельдеу әдістерін қолданбай, осындай сандық бағалау жүргізу мүмкін емес екені анық. Мысалы, ақпараттық қауіпсіздік тәуекелдерін азайтудың экономикалық негізделген жүйесінің математикалық моделін қарастырыңыз. Техникалық немесе әлеуметтік экономикалық жүйеде ақпараттық қауіпсіздіктің қамтамасыз етуді RI бағытында, яғни аппараттық бағдарламалық қамтамасыз етудің істен шығуы қызметкерлердің басқарушылардың және тағы басқа біліктілігінің жеткіліксіздігі салдарынан жүйенің жұмыс істеуі істен шығуы. XI шығындарын жүйенің жұмыс істеуден бас тарту тәуелділігін көрсететін шама. I дегеніміз бұнда бірден N-ға дейінгі, яғни мұндағы N көрсетілген бағыттардың саны. Осылайша ақпараттық қауіпсіздік тәуелділіктерін барынша азайту кезінде біз бір немесе бірнеше бағыттар бойынша істен шыққан жағдайда жүйенің жұмыс қабілеттілігін қалпына келтіруге арналған шығындар деңгейі, яғни материалдық немесе құндық сияқты көрсеткіштерді қолданамыз. Бұдан әрі мындай шамаларды айқындаймыз. Бірінші, жүйенің істен шығуының жалпы жиынтық тәуекелі, яғни бұл жерде R, манағы айтқандай, Z бөлінген тәуелділіктерді азайтуға, яғни жоюға арналған шығындардың ең көп сомасы, Z максимум бағытты іске асыруға арналған шығындардың ең көп сомасы, Z минимум бағытты іске асыруға арналған шығындардың ең аз сомасы. Бұдан әрі математикалық бағдарламалаудың мұндай міндетін тұжымдауға болады. Онда тәуекелдердің әрқайсын барынша азайту қажет. Бұл ретте олардың болдырмауға арналған шығындардың жалпы сомасы бөлінген тәуеліктен азайтуға, арналған шығындардың ең жоғары сомасынан кем немесе тең болуы тиіс. Мұнда қауіптерді болдырмауға арналған шығындар бағыттардың әрқайсында осы бағыт үшін салынған ең төменгі сомадан артық болуы тиіс. Бірақ бұл ретте осы бағыт үшін ең жоғары сомадан аспауы тиіс. Алдарыңызда яғни RI ол минимум және шығындардың сомасы бұл жерде көріп отырсыздар XI мен Z минимум және Z максимумның сипаттамалары келтірілген. Мақсаттар мен шешілетін мәселеге байланысты ақпаратты қауіпсіздік жүйесінің көптеген математикалық модельдерін құруға және қолдануға болады. Бұл ақпаратты қауіпсіздік жүйесін жобалау сатысында да тиімділігін бағалауда көмектеседі.
Кез келген модельді немесе жүйені құрудағы соңғы маңызды мәселе бұл модельдің немесе жүйенің өмірлік циклы. Өкінішке орай, әртүрлі модельдерді қолдана отырып, ақпараттың қауіпсіздік жүйесін құру жеткілікті емес. Сонымен қатар, осы жүйенің өмірлік циклын сақтау қажет. Онда ұйымның көлеміне және оның ақпараттық жүйесіне ерекшелігіне қарамастан ақпараттық қауіпсіздік қамтамасыз ету жөніндегі жұмыстар қандай да бір түрде екінші суретте көрсетілгендей мұндай кезеңдерді немесе қадамдарды қамтуы тиіс. Ақпараттық қауіпсіздік жүйесінің өмірлік циклы. Бұл жағдайда маңызды аспектілерді жіберіп алмау маңызды, бұл кез келген ақпараттық жүйе үшін міндетті болып табылатын ақпараттық қауіпсіздіктің минималды деңгейін кепілдік береді. Алдарыңызда міне бірнеше, яғни өмірлік циклдың жүйесі келтірілген. Бұнда міне бірінші, яғни жоспарлау, одан кейін, яғни жүйені жоспарлау деп аталады, немесе оны құру, екінші енгізу және оны іске асыру, әрмен қарай осы жүйені тексеру және тексеру барысында қандай кемшіліктер немесе болған кездегі сипаттамалар, және төртінші коррекция. Бұл жерде енді тексеру барысында пайда болған кемшіліктерді жою немесе дұрыстау. Міне осындай өмірлік циклдері негізінде жүйе құрылады. Алдарыңызда бақылау сұрақтары берілді, яғни осы бақылау сұрақтарыңызға жауап беру қажет. Яғни бұл ақпараттың құпиялығын, тастығын және қол жетімділігін бұзудың ықтимал салдары қандай? Деректер, ақпарат, қызмет және пайдаланушы ең осал болатын қандай қауіптер бар? Арнайы шараларды талап ететін қызметтің қандай да бір ерекшеліктері бар ма? Мысалы, аумақтық бөлу немесе кез келген басқа да. Қауіпсіздік қатысты персоналдың сипаттамалары қандай болуы керек, яғни компьютерлік біліктілік, тәртіп, сенімділік. Қызмет қандай заңнамалық ережелері мен корпоративтік ережелерді қанағаттандыру қажет. Міне осы сұрақтарға жауап беріп, форумның соңында шығамыз. Одан кейін форумға осы дәріс бойынша түсініксіз сұрақтарыңыз болса, жазып кетеміз. Дәрісіміз осымен аяқталды.